Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз дирижерлік қол қимылының ерекшеліктері. Ең алдымен дирижер дегеніміз кім? Дирижерлік аппаратқа кішкене тоқталатын болсақ, дирижер кең мағынада алсақ, хор ұжымдары, оркестр және де басқа да ансамбльдер орындайтын музыкалық шығарманы бір маманның басқаруы деген сөз. Дирижер бұл француз тілінен аударған кезде басқарушы деген мағынаны білдіреді. Жалпы дирижердің сымбатты, көрікті болуға тиіс. Ол хор ұжымдары, оркестрді басқарып тұрғанда тек қана орындаушылар емес, тыңдаушылар да назар аударуы тиіс. Дирижердің тұрғысы сыпайы, тік, сымбатты болуы тиіс. Ол үшін біздің кеудеміз көтеріңкі, басымыз тік ұсталып, көз қиығымыз бір жаққа аударылады, қол бос ұсталып төмен түседі. Және де дененің еркін қозғалуы үшін біздің мына дене бітіміміз еркін тұру керек. Және де айтатын болсақ, біздің аяғымыз шамамен 45 градустай ары қашықтықта, сол аяғымыз оң аяғымыздан жарты қадам сәл алғары тұру керек. Және де дирижерлік аппарат, яғни дирижерлік еткен кезде біздің басымыз тік ұсталып, иығымыз мен кеудеміз тік тұрып, денемізді бос ұстауымыз керек. Денені бүгуге, иықты төмен түсіруге болмайды. Енді жалпы кеуде құрылысын баяндап болсақ, енді негізгі дирижердің құралы қол жайында сөз қозғайтын болсақ, дирижердің екі қолы бұл музыкалық шығармалардың ішкі астарын мазмұнын кеңінен қолданылып баяндап беретін құралы. Бұл ойдың ішкі ойын, автордың музыкалық шығармашылық ой қиялын тыңдаушы мен орындаушының арасында жеткізетін құрал болып келеді. Жәнегі айтқанымыздай, біз дирижердің екі қолы шығармашылық орындау барысында кеңінен құлашталмай, бәсең, баяу қозғалу қажет. Яғни біздің қолымыз иық, шынтақ, білезік, саусақтардан тұрады. Бұл жағдайда біздің шығарманы орындаған кезде мына саусақтарымыздың ортасында қандай да бір дөңгелек зат тұрғандай төмен түсуі қажет. Себебі біз мына саусақтарымызды ашқан кезде дыбыс шашыраңқы болмау үшін осылай саусақтарымызды төмен түсіреміз. Және де біздің мына екі қолымызды мен қайтадан түсіндіретін болсам, жәнегі айтқанымызда 45 градуста оң аяғымызды сәл алдыға шығарып, кеудемізді тік ұстап, басымызды сәл көтереміз. Екі қолымызды мына кеуденің тұсына көтеріп, артымыздан қараған кезде екі шынтағымыз көрінбеуі тиіс. Саусақтарымыз төмен түсіп, білектерімізді сәл бос ұстаймыз. Одан кейін мына иыққа, шынтаққа, буынға, саусаққа жаттығулар өте көп. Соның біреуіне мысал келтірсем, мына екі қолымызды қатты ауыр салмақпен баяу жоғары көтереміз де, баяу міне осындай жылдамдықта емес, кішкене баяу жылдамдықта көтереміз. Бұл жаттығу біздің мына денеміздің босаңсуына өте қажет болады. Одан кейінгі түсіндіретін болсақ, дирижерлік еткен кезде бұл үш позициядан тұрады. Яғни шығарманы үлкен бірінші позиция, екінші ортаңғы және төменгі позиция. Жоғарғы позиция дегеніміз хорда, оркестрде мына жоғары жақтарға дыбыс көрсету үшін және де бір қандай да қатты штрихтары бар, қатты нюанстары бар шығармаларды көрсету үшін біз жоғарғы позицияны көрсетеміз. Бұларға фортиссимодан фортеде белгілі бір ауқымды қажет ететін шығармаларды жоғарғы позицияны ұстаймыз. Одан кейін ортаңғы позиция, бұл дирижерлердің ең көп қолданылатыны ортаңғы позиция. Себебі бұл позицияда дирижерлер өзінің қалағаны бойынша, яғни
орташа пиано, меццо-форте, меццо-пианода осындай штрихтарда жұмыс істей алады. Ал төменгі позиция мына біздің беліміздің тұсында орналасады. Қолымыз төменгі позицияда қолды кеудемізге кішкене жақыннан ұстаймыз. Себебі бұл позицияда көбінесе сәл бәсеңдеу, шығарманың аяқ жағына көрсететін позиция болып келеді. Одан кейін дирижерлік қол қимылының ерекшеліктерінің бірі диапазоны. Қолдың диапазоны, яғни жоғарғы диапазон, ортаңғы диапазон, төменгі диапазон болып келеді. Жоғарғы диапазон дегеніміз мына қолымыз иықтың тұсында болып келеді. Ортаңғы диапазон осы ортаңғы бөлікте, бұл яғни шығармаларды аса жоғарғы нюанстарды қажет етпейтін диапазон. Одан кейін үшінші диапазонымыз бұл төменгі диапазон болып келеді. Тағы бір біздің планымыз дирижерлік қол қимылының ерекшеліктері, бұл дирижерлік план болып келеді. Бірінші план, екінші план, үшінші план. Яғни шығарманы орындайтын кезде мысалға болады бірінші пландағы үстіңгі оркестрді алатын болса, бұл аспаптар, үлкен аспаптар бірінші пландағылар, одан кейін төменгі план және ортаңғы план. Сонымен қатар бұл біздің дирижерлік қол қимылының ерекшеліктері, мысалға мынандай жағдайлардан тұрады. Дер уақытында, яғни шығарманың характерімен көңіл күйіне түсу, одан кейін шығарманың арасында тоқтата білу және шығарманы қолмен біз сермеу, шығарманы шешу, дәл нақ уақытында көрсету болып келеді. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қол қимылының ерекшеліктері. Тыңдап, көңіл қойғандарыңызға рахмет. Шығармадағы музыканың характеріне байланысты кең, созылыңқы, баяу, тез және тағы сол сатылардан тұрады. Бұл шығармаларды көрсету барысында біздің дирижерлеріміз талапқа сай болуы қажет. Әр қолдың өзінің жұмысы болады. Яғни бізде оң қолымызда хордың негізгі әуендерін көрсету болса, яғни такт есебін ұстау болса, нюанстармен, ал сол қолымыз сол дыбыстарды бірімен біріктіру есебінде көрсетіледі. Яғни қол қимылының ерекшелігі тағы бір дирижердің бұл үш биіктікте жүреді. Яғни төменгі, жоғарғы, ортаңғы, төменгі биіктікте. Жоғарғы дегеніміз мына иық, қолымыз иықтың тұсында болады. Бұл жоғарғы дыбысты, үлкен қатаң дыбыстарды орындалатын фортиссимоларды көрсетеміз. Ортаңғы биіктік дегеніміз меццо-форте, пиано, меццо-пианоларда көрсетіледі. Төменгі биіктіктер бұлар аса сондай бір үлкен техникаларды қажет етпейтін биіктік. Одан кейінгі біздің позиция үш позициядан тұрады. Жоғарғы позиция, ортаңғы позиция, төменгі позиция. Жоғарғы позиция дегеніміз кең ауқымды көрсететін нюанстар. Ол кезде біздің қолымыз жоғары тұрады жәнегі биіктік сияқты. Бұндағы ерекшелік төменгі позицияда қолымыз денемізге жақын орналасады. Себебі екі пианиссиманы көрсетуіміз мүмкін, немесе кенет фортеден пианиссиманы көрсеткен кезде қолымызды өзімізге, денемізге қарай жақын ұстауымыз керек. Сонымен қатар хор шығармаларындағы дирижер қол қимылының ерекшелігі бұл мынандай жағдайлардан тұрады. Бірінші, яғни хордың дәл уақытында қолмен біз көңіл күйін көрсетуіміз керек, музыканың характерін ұстап қалуымыз керек, және де уақытында авторитет көрсетіп қолмен шығарманы шешуіміз керек. Сол шығармаға бірден еніп кете білуіміз керек, қолымызбен көрсету арқылы, және де осы қолымыз арқылы барлық тыңдарманды өзімізге қажет қаратуымыз керек. Бүгінгі біздің тақырыбымыз дирижерлік қол қимылының ерекшеліктері. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.